Бүгінгі ел үшін де дәстүрді жалғастырған татулық белгісінде жағалай маңдас құрған. Ей менің асқыр тауым, қазақы дастарқаным, өзіңсің бақ береке бастауларым. Дәм татар талай ғасыр, ұрпақтар абай болсын. Кірік етпей таз ұстасын, халқымның шарайнасын. Ей менің асқыр тауым, қазақы дастарқаным, өзіңсің бақ береке бастауларым. Анаға ақ пейілді иілсе келін балам, ықыласыз ететер сыйластық ебін тауып. Ей менің асқыр тауым, қазақы дастарқаным, өзіңсің бақ береке айтқан ақ тілектеріңіз қабыл болсын құдалар. Айналайын құдалар, той той құрласын. Әрқашанда осылай біздің мың жылдық сары сүйек құда құдағилар болып жүре беріңіздер. Тойымыздың төріне жайғасыңыздар бәрекелді. Ал енді Гүлзира ханқызы. Бәрекелді. Ойбой, кеше қалар, келіңізші. Мынандай құдағыңыз бар, мынандай құдаларыңыз бар, сіз бақыттысыз ғой. Міне барлық осындай құдаларыңыз, құдағыларыңыз тойыңыздың төрінде тек қана қуанышта, берекеде, жақсылықта тойлата берсін деген келеді. Енді осы бүкіл өзіміздің Кербұлақ ауданымыздың осы жерде Әбікен Сарбаев атындағы филармониямыздың осы жерде директоры, міне бастығы Гүлмира Аханқызы, құдағиыңыз міне. Бүгінгі мынау тойда барлық ән айтып жатқан, барлық мынау өнерде жүгіріп жатқан осы міне сіздердің тойларыңыздың мынау қуанышына келіп отырмыз ғой. Енді мынау қошеметтеріңізді айтқан ағайын бәрекелді. Құдағиыңыздың атынан тойда құдағи деп айтайсыз иә. Ал енді құрметті ағайын, бүгін Кенжеғали аға сау болды. Жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Енді музыкалық сәлем ретінде Шамша қалатын мәні Сырсынова. Ортаға шығып үйлеуге есеп алады. Таңертең соңында баратын мен, толқынға бұлыңдар бір сұлу. Аңсатсыз сары бір әндемеп жүрегімді өзіңнен тұлғанылың айналсын. Жайқалыңда күрішін жарылған шаттық үшін қайран сұлсын сұлуға айнасын. Аңсатсыз сары бір әндемеп жүрегімді өзіңнен
көңілімізді бір көтеріп, барлығымызды бір вальс билеп жатқан. Мына Гүлмира ханқызының әнін қанша тыңдасаң да құлағыңның құрышы қанбайды. Тағы да бір ән сұрайтын едік, бірақ енді мына жақта енді білесіздер, уақытымызда тығыз болып жатыр екен. Ал қадірлі ағайын, қымбатты ағайын, мен бұлай дегім келіп тұр. Ой, ағайын! Қыс бітсе көктеменен жаз болады, көлдерге үйрекпенен қаз қонады. Осындай қадірлі қымбатты Кенжеғали ағам той жасағанда бір тамада әрине аз болады. Ендеше елдің елеулісі, халқының қалаулысы, көмейінен ән тамған, ән түгілі бал тамған, асабаның арланы, жігіттің тарланы, ұстазымыз, бүкіл асабалардың ұстазы және өзімнің шәкіртім Қуат ағамыз мен Нұрқасым інімді қошеметтеп шақырайын деп бір қолсақ қой жортаға. Ай, бәрекелі, қошеметтер ұзай деген. Хоппа! Ассалаумағалейкум. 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 Уағалейкум ассалам. Тойларыңыз құтты болсын. Рахмет. Мынау Аллаға шүкір деймін да, Қуат аға, Нұрқасым. Аллаға шүкір деймін. Осындай Кенжеғали аға, Аллаға шүкір деймін мен да. Осындай тойға жеткізген, екі баланың махаббатын жарастырып, үйлендіріп, үй қылған. Осындай Кенжеғали ағама ризық несібе беріп, осындай бүкіл туған туыс беріп, осындай тойды жеткізген бүкіл Аллаға сан шүкір деймін да мен. Алла. Осы тойды тізгіні осы Қуат аға ұстазым менің, осы мынау шәкіртім Нұрқасым үшеуімізге тигеніне Аллаға шүкір деймін да. Иә. Қошеметтеп қолыңдаршы осындай красавчик жігіттерге, бәрекелі. Рахмет. Шынында да бүгін осындай әдемі тойды өткізіп жатқанымызға біз өзімізді бақытты сезініп тұрмыз, ардақты ағай. Міне Кенжеғалидай ағамыз бар. Әр азаматтың өзінің жақын көретін ағасы болады. Бүгін міне өзіміздің жақын көретін, өзіміздің жақын сыйлап жүрген ағамыздың тойында өстіп бір шабылып жатқанымызға біз бақытты санаймыз өзімізді. Сондықтан тойларыңыз тойғаласын. Бүгін міне қанша асаба келсе де, қанша өнер жұлдыздары келсе де, бұндай той мен ойлаймын Кербұлақ ауданында әлі болып көрген емес. Сондықтан тойымыз әрқашан осындай тойға ұласа берсін. Алла тағалам сансыз шүкірлік жасап, баршамызды тек қана тойдан тойға жеткізе берсін деп. Бәрекелді. Қуат аға, бұл тойдың жақсы өтуі не үшін білесіз бе? Отырған ағайындарға байланысты. Жоқ. Тойдың жақсы өтуі камераға байланысты дейміз. Камераға байланысты. 6 сағат бір тесікке сығалап жүрген оңай дейсіз ба? Оңай емес, оңай емес. Қошеметті! Айбек ұлдарыңызға! Бәрекелді. Боря деймін да? Иә. Боря. Енді біз Боря дейміз ғой бұл кісіні. Иә, жаман иттің атын бөрбасар қойыпты деп Боря деген бір түрлі екен. Боря, мен таң қаламын да бұл жігіттің аты Жұмағазы. Иә, Жұмағазы. Неғып Боря дейді? Ол Боря дегенді Нұрқасым түсіндіре алады. Негізі екінші Боря міне. Кенжеғали ағам үшін Боря мынау.
ғой. Оның кәзір Нұрқасым айтып береді. Бәле келді. Мынау жұмағазы деген атпен Боря деген аттың не ұқсастығы бар деймін да? Үш ұйықтасам түсіне кірмейді. Мақұл, енді жұмағазыны жұмаділа деп айтып жатса түсінуге болады. Или Жора десе. Иә, Жора десе болады. Жако десе болады. Боря дегенді бір енді адамның миына сыймайтын нәрсе да мынау. Мынау енді өзімнің басымнан андай бір қызық жағдай болды. Былтыр күні былтыр. Осы Кенжеғали ағам осы үшеуміздің басымызды қосып, құдаларым келеді деп өздерінің традициялары бар. 9 май күні көкке апарып өзінің фазендасында мақты-мақты қонақтарын жеке-жеке қонақ қып күтеді. Ағамыз, сол қонақта болған кісілер бар ма? Шабылда орныңызда сол жерде. Бәрекелді. Сол кезде мені сол тойға осы Қуат ағам апарды. Сол апартыдағыны былай деді маған. Әзір танымайсың ол Кенжеғали ағаңды. Бірақ енді барғанша мен саған таныстырайын. Ол кісі өте арық деді маған. Арық адам. Денсаулығы жоқ па білмеймін. Бірақ деді ол кісі енді қазір көресің. Сондай галстукпен, костюм шалбармен солидный киініп жүреді деді ол кісі. Сосын жарайды деп танысып кетіп барамыз жолда. Бір кезде уақыт сағаты жетіп сол көкке бардық. Кенжеғали ағамыздың қазақ үйіне бардық. Барсақ қазаны қайнап тұр, сарсаң орны қайнап тұр, дастарханы жайнап тұр, төрінде құдалары отыр. Сосын енді тойдың иесі Кенжеғали ағамды іздедім ғой мен, таппаймын ғой. Сөйтсем Кенжеғали ағамды көрсем, семіз, дәу, тойдың иесі арық деп таныстырған, мен енді ағамды көріп тұрып, енді тойдың иесі деп айта алмаймын. Үстіне костюм шалбар, галстук тағып жүреді деп қарасам, самұрын қойып жүр. Мен ойладым сол жерде мал бағып жүрген бір шабан ғой деп. Сөйтсем ағам айтады маған, Боря ағам, Кенжеғали деген ана ағаң сол деді. Қарап тұрып таң қалып қаппын. Сонымен барып ассалаумағалейкум деп амандасып таныстым ағамызбен. Сосын мен енді ағама айттым, тойыңыз құтты болсын деп. Енді сол жердегі өнерім ұнады ағамызға. Сол ағам айтты, давай сенің телефон номеріңді жазып алайын, мен саған ызбандап осындай тойым болған кезде сені шақырам деді ағам. Сосын ағам осындай дәл екеміз, Боря екеміз құшақтап тұрды ағына. Борияға бір сөйлейді, маған бір сөйлейді. Сосын екеміздің атымызды жаңылыстырып, менің номерімді Боря деп сақыран деді қойыпты ағамыз. Ең қызық жеріне келе жатып қазір. Сосын маған күніге ызбандап тұрады ағам. Ызбандайды, енді Борияға ызбандап тұрмын деп ойлайды ғой. Бір Борияның жағдайын біліп қояйын деп. Ай, Боря інім қалай, денсаулық жақсы ма, бала шаға қалай, жақсы ма деп қояды. Мен түсінбей қалыппын, Кенжеғали ағамның нөмірі шығып тұр. Жақсы аға, жақсы деп, мен ана жерде Борияның рөлін ойнап кеттім. Жақсы аға, жақсы деп, екеуміз солай сөйлесіп кеттік. Сосын жаңағы қымыз алатын кез келіп қалады. Мына жұрттарға 500 теңгеден сатады, мына Борияға 350 теңгеден сатады екен ғой ағамыз. Қымызды 350 теңгеден сатады екен. Сосын мен өзім ызбандадым Кенжеғали ағама. Енді өзімді Нұрқасым деп ойлайтын шығар деп ызбандасам, сразу телефонды алды да, ау, Боря інім, ассалаумағалейкум, денсаулық қалай, жақсы ма, денсаулығың жақсы ма деп. Тағы да түсінбей қалдым. Сосын енді аға дедім, енді қымызыңыз керек болып тұр, мына жерде шамал бір екі кісінің басын қосып той қылайық деп отырамыз. Соған 20 литр қымыз керек деп едім. Ағам айтты, ай, білесің ғой, саған 350 теңгеден ғой келдіңіз алып кете берді. 500 теңгеден қалдыма ақшаны санап сап қойғам 20 литрге. Сар деді мана жерде 320 теңгеден маған қымыз пайда болды. Сосын ағама айдым, енді ағама айтсам, енді менің есімімді Нұрқасым деп жазбай, Боря деп жазып қойдыңыз десем, қымызды аламай қалайын деп тұрмын жаңағы жерде. Сосын ағама звондап қоямын, аға қалайсыз, мен ғой, Боря ғой деп қоямын. Ағам қуанып кетеді, мен звондасам, ғой, Боря ініміз звондады деп. Дәл осы тойдың спискісін жазайық, ақылдасайық деп, мені арнайы тойына осылай дайындалайық деп, Боря деп маған звондады ғой енді. Айналайын, Боря, қаяқтасың, мынау туған туысқандардың басы қосып той қылайық деп жатырмыз, соған списке жазайық, қаяқта жүрсің деді. Мен сразу түсініп қойдым тағы. Аға, енді той болған соң менің де тойларым бар, білесіз ғой деп, мен өзім енді Боря ағамды кассетке тығайын деп тұрмын ғой мына жерде. Енді аға, мен енді тойды
Басқа күнге тұрыламасаңыздар менің тойым бар деп ем. Ағамыз әнелді торды дағын. Боле, сенің есің дұрыс па? Біз тойды осы уақытқа дайындатып қой. Құдаларға не дейміз? Давай сен білмей тойыңды ауыстыр деді. Енді ағамның біраз ызасына тиейін деп айтып жатыр. Енді аға еміз тойдыға басқа да адамдарға солай уәде беріп қойдым. Сіздің тойыңызға отказ бере алмаймын мен деп. Сосын ағамды енді келіп алдымдағы үйінде отырмыз. Бір кезде есіктен Боря кеп кіріп келді. Борияның ағам жағасын ұстап алды. Боря, сенің есің дұрыс па деді. Боря аңдан түсінбей қалды. О, аға үйін түсінбей қалды, не болды десе, сен той алып тастағаның не? Сен енді біздің тойды басқармасаң кім басқарады деп. Ана жерде Боря ағамыз түсінбей қалды. Сондай қызықтар болған ардақты ағайын. Мынау енді Боря ағамыздың есімін дәл бүгінгі тойдан бастап мені Нұрқасым Борияны Боря деп сақтайын деп қойды. Иә, тойыңыз құтты болсын деген керек ардақты. Достымызға келіп, осы жақсылықты баршамыз бастан өткерейік ардақты ағайын. Қазақтың түнемеген төрінетін барсыры қос шектен өрілетін. Аңқылдаған ақ көңіл ел боламын. Аузын ашса жүрегі көрінетін. Қобыланды қазақтың батыр елімін. Қозыбаян қазақтың тату елімін. Қожанасыр қазақтың аңқау елімін. Абай Мұхтар қазақтың ақын елімін. Сол ақын елдің ұрпағы бүгін міне тағы да алдымызда отыр. Ендеше тойларымыз тойған осын ардақты ағайын. Мінекей, текті елдің, текті ұрпақтың, қазақтарының ұрпақтарымыз. Иә, мақтанбаймен сөйлейін, сөзімді менің мақтандыр. Жаттанбай-ақ сөйлейін, сөзімді менің жаттандыр. Мен қазақтың баласы, әлемнің алыпталасы, бабалар жүрген апталы белі. Монғолия десең біздігі қазақ малын баққан жер. Астрахан да біздігі жалаңтөс бахадырлермен Төле би орнын тапқан жер. Москва, Москва да біздігі. Түгел немістің басын шапқан жер. Немістер ренжімесін, Германияда біздігі 9 май күні Рахымжан Қошқарбаевтар Регистаққа туды таққан жер. Аспанда қарыш біздігі Талғатпен Тоқтар қосылып, алау барып жаққан жер, жалау барып таққан жер. Египетте біздігі түгел Мысырды билеген Бейбарыс бабам жатқан жер. Францияда білсен біздігі балуан Қажымұқан күресіп, маңдайынан аққан дер. Бәрі-бәрі қазақтығы Кенжеғалидай ағамыз ат жаптырып, тойын тойлап жатқан жер. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Біз қазақ мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Басымыздан сөз асырмаған еліміз, ешбір дұшпан басынбаған еліміз. Дәмтізді ақтай білген еліміз, достықты сақтай білген еліміз. Өйткені біз мың өліп, мың тірілген берекелі қазақтың ұрпағымыз. Қазақсың ба? Қазақ болсаң тыңдағыр. Қағайын деп отырғам жоқ, тыңда бұл. Аршын қанат қырандарды көрдің бе? Құшатығын қомақтанып шыңға кел. Қазақсың ба? Қазақ болсаң тік қара. Әлде кем деп, әлде кімді ықтама. Қазақтың өз дәстүрі мен салты бар. Ол құдірет. Оны төмен ұстама. Қазақсың ба? Қазақ болсаң таза бол. Таза қазақ болмағандар маза бол. Қазақпын деп қазақатын қорлама. Бір-біріңе қазар болсаң аза бол. Қазақсың ба? Қазақ болсаң жіктелме. Бірлігімен талай қазақ шықтерге кеше өткен үш алып би кезінде айналған тым, айналған тым мақтерге. Сол мақтердің ұрпағы мына отырған сіздер. Сол мақтердің ұрпағы мына жүрген біздеріміз. Ендеше еліміз аман, заманымыз тыныш, көктігіміз аспанымызда желбіреп, қазақтың шаңырағынан той кетпесін ағайын. Бәріміз бірге. Айнабайын, тілегін тәңір берген, қасиет қонған.
Жасасын қазағымның сол дәстүрі, жасасын қазағымның бай думаны. Болмаса өзің бай бала, мұратқа жетер мен, түспесін төмен байрағың, төбеңе көтерген. Асырлар өткен арманда, кеңілі басқаға, қолыңа Алла жар болғай, еліңді бастаға. Киелі, көлегін тәңір берген, қасиет қолма берген, келші туа берген, айнала. Шырқалатын тамашаны біздерміз, бейіктедер аласағы, ал қазақтың жігіттеріне бірге болған жарасады. Елден, тобыла соққан жерден, айналайын. Тілегін тәңір берген, қасиет қолға берген, келші туға берген, көңіл ай жалғын берген, тобыла соққан жерден. Берекесімен бірлігі жарасқан, айрандай үйіп отырған Кербұлақ ауданының басынан қай кетпесін ағайын. Берекелді. Тойларыңыз құтты болсын. Мынау негізі Құлат аға Нұрқасын келе ғой. Тойларыңыз құтты болсын, рахмет. Жақсы ән айтқан, жақсы ән айт дегендерге қол соғыңыздаршы. Керемет. Керемет айт дегендер, ай бәрекелді. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын, той құтты болсын, той той қыласын. Жұмағас ағада, мына жерде Қуат ағамыз екеуміз шығып ек, жұрттардың бәрін, мына екі тамада қайтсын, қайтсын, Жұмағасы басқарсын біздің той, Жұмағасы басқарсын деп атыр. Ал енді, торқалы тойдың тізгіні ары қарай өзіңізде, ал құтты болсын той торқалы. Рахмет, Жұмағасы сабаға бір көшемес оқ қояшы. Тойларыңыз құтты болсын, бәрекелді. Ал қадірлі ағайын, қымбатты ағайын. Мынау мен енді сразу тост кезегіне берейін. Одан кейін мынау бір былай істейік. Бір тост кезегін берейік те үзіліс жасайық. Отыра-отыра орындықтан ыңғайсыз болған шығар ағайын. Иә, мынау осы жерде Кенжеғалияға сәуле деді. Енді осы жерде сарысүйек құдаларымыз бар екен тағы да. Сіздердің мың жылдық сарысүйек құда жекжаттарыңыз, құда құдағиларыңыз бар екен. Ендеше құрметпенен, қошеметпенен, құдай жазса талай тойға кезігелеріміз. Күн сайын өркендейміз, өзгереміз. Осындай берекелі тойымызда сарысүйек құдаларға, әулетіміздің мың жылдық сарысүйек құдаларға құрметпенен сөз береміз деп Ақылбай атам бастаған, Декен ағам қоштаған, Гүлсім тәте, Айтан апа, Айтжан апа, Замира тәте, Күлман апа, Зоя апа, Шарипан апа, Болат, Ұлбосын, Ерсай, Ләзәт, Бейбіт, Шолпан, Гүлназ, Болат, Айтбала, Темірхан, Ғалия, Марат, Үміт, Талғат, Шынар деп, Қуан, Нұргүл деп, сарысүйек құда-құдағиларымызды әулетіміздің қошеметімен. Бәрекелді, апаларым менің, қалдарыңыз қалай, тойларыңыз құтты болсын, бәрекелді. Ай, бәрекелді! Ай, бәрекелді, рахмет, рахмет. Айналайын біздің сарысүйек мың жылдық құда-құдағилар. Тойларыңыз құтты болсын, апаларым менің. Осында апаларым жасай берсін әрқашанда. Айналайын асыл әжелерім менің. Осы жерде ауылымыздың үлкендері, осы үлкен апаларымыз, ағаларымыз өбір екен, ауылымыздың үлкендері. Осы
сарсиеп құдалармен бірге бөліп жармай, сол ауылымыздың үлкендерін де қошеметте бордаға шақырғымыз келіп тұр. Үлкендер біздің бар байлығымыз. Үлкендер біздің ақыл берер ақылшымыз. Жол көрсетер қолбасшымыз. Үйіңде қартың болса, жазуы тұрған хатпен тең, үйіңнің жанында төбе болса, ерттеуі тұрған атпен тең дейді. Ендеше қариясы бар үйдің қазынасы бар деп, ауылдың үлкендерін де ортаға шақырғым келіп отыр. Галя апа, Алтын апа, Ордахан ата, Уәли апа, Сейдахмет ата, Айсұлу апа, Райкүл дәте, Пәшір аға, Роза дәте, Бекбатыр аға, Раш дәте, Дихан аға, Гүлжан дәте, Хадиша дәте, Кербез дәте, Әбдірахман аға, Таужан дәте. Насы, үлкен ата-бабаларымызды. Ұлтуар апа, барды ортаға шақырайық, Ұлтуар апамды да, қалай үлкендерімізді де қошемет деп бәрекелді. Ай, бәрекелді! Ай, бәрекелді! Айналайын аталарым, әжелерім! Келіңіздер, әжелер, ортаға келіңіздер, ортаға. Болып қалғанымды ұмытып, әлі күнге еркелеймін мен саған. Айналайын аталарым, әжелерім, көріңіздер қызығын немеренің, шөберенің. Өлместің дәрісін тапсам егер, ең бірінші сіздерге берер едім. Жүз жасаңыздар. Қошеметті қойыңыздар, шатапаларымызға бәрекелді. Ай, бәрекелді. Ал енді үлкендерімізден, апаларымыз, аталарымыздан бастайық. Біздің салқозда өзіміз бірге жүрген, бірге тұрған осы төлеген Кенже ғали, Ер ғали, Ес ғали бар бар. Күжақарлардың қапасы қаямды айтатын. Осы болса, осы нұрышып тұрған қамларды өзіні. Дегенменен ұрыс атыра оларының несін сейініп, келі жатыр сол әдетті тақырды жарас берден қалқар екеуген сол. Апаларының, аталарының жолы болып, жақсы бала болу өзіңдер. Бақытты болыңдар. Ал енді құрметті қадірлі жаңа құда, құда кеді. Екі жат жұрат, ұстанда, жолдастары, осы көпкәрлігімізге осы қуаншы, ортақ қуаншы деп есептеймін. Неге десең ұлғы бірінғай жақын адамдар жиналып отырмыз. Екі бала бақытты болсын деймін. Сол айтып атқан жақсы тілек, жарымыз дейді жақсы тілектеріңіз. Көптің бірі қыдыр дейді айтып атқан, беріп атқан баталарымыз. Қалғысын алла. Балалардың жасын ұзақ қысын. Ал енді Кенже ғали, Сәуле. Ал енді осы тойдың 30-дың ой, 40-дың той бол жатыр десем де болады. Неге десем осы тойдың басы қасында бол батырмыз. Мен немере құдағы ең болып келемін сарсу. Бұл кісілерге. Ал енді мұна бадалардың, мұна ата-ананың орышы, ата-ананың парызы міндеті дейді ғой. Балаларды үй қылу, үйлендіру. Міне балаларды үйлендіріп, көп бір жақсы отау. Өз артында бір мемлекет көріпті, не болып отыр, осы барлатын. Енді қызығын, рақатын көрсін, осы өлімен Кенже ғали. Аман болсын, адалы болсын балдар, балдар бақыт болсын. Ала енді екі балаға тілерім. Айналайын, екі көліп қосылса, дәрия болады дейді. Екі жас қосылса, жан ұя болады дейді. Айналайын, үлгілі жан ұяның бірі болыңдар. Ұзарынан болсын, бақытты болыңдар. Осы айтып атқан елерді жақсы сөз, жақсы тілектерді Алла қабыл қысын. Сол тілектерді ойларына сақтай кіріңдер, ақтай кіріңдер. Осы ата-аналардың борышын еңбегін ақтаңдар. Екі жақтың ата-анасына да мейірімді, қайырымды, адалы болыңдар. Өмірде шүбірлі болыңдар, өзді қысты болыңдар, өзді бөлініп,
өкімдеп күлдің. Аса кесін дәуетін, жарасын сәуетін. Бір ұрылды бол, бір ұрылды ел болдың, өсіп өліп әулетін. Осы бір ұрылды ел болдың, өсіп өліп, осы ата-аналарына мейірімді, қайырымды адалы болдың. Барлық жақсы тілек сендерге болсын. Жақсы жақынан көрдіңдер, ата-аналардың еңбегін ақтаңдар. Осы жақсы сөз жарымыз дейді, осы айтылған тілектер ойларына сақтай бұрындырған. Жақсы жағынан көрдіңдер. Ал енді осы отырған көпшілік қауым қысқа сөйлеуге барым. Барлықтарымызға көптен көп рахмет. Мына еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, көргеніміз қой болсын, дегеніміз жал жая қой болсын, ішкеніміз қымыз болсын. Отбасыларыңызда амандық, тілектеріңізге саулық болсын. Аман сау болыңыздар, аман жүріңіздер, бар болыңыздар, бай болыңыздар, аман жүріңіздер. Қой қойыңыздар. Апамызға қошеметтеріңіз айтып өтер. Апамызға қошеметтеріңіз айтып өтер. Ағайын, ағайын туыс, құдалар, туған туыстар. Мына ата-әжелер сөйлегенде кішкене зейін қойып тыңдайықшы. Асыл апалар ғой бұл. Бұндай аналарымыз міне үш адамның батасы шексіз бас қабыл болады дейді. Ең бірінші ата-ананың балаға берген батасы дейді. Одан кейін қонақтың батасы дейді. Одан кейін жолаушының батасы дейді. Бұл аналардың айтқан ақ тілегі асыл сөз ғой ағайын. Естімеген сөз жетім, аққусыз көл жетім дейді ағайын. Ендеше атаңа не істесең алдыңа сол келеді дейді ағай. Мынандай ақ жаулық тәжелеріміз ақ тілек айтқан кезде барлығымыз ұйып тыңдап ішімізден әумин деп отырайықшы ағай. Ал құрметті тойшы қауым, бүгінгі мына ақ дастарханның басында көңіліміз шат көңілде отырғанымыз мына екі жас куә болып отыр. Ал енді Кенжеғали Сәуле, мына қолдарыңа қолдауыңыз бақытты болсын, құдалықта қалдым. Құдаларың мың жылдық болсын жаным. Біздің жалғасымыз жаңа құдаларға дүйжілдік күйе болсын. Мына жалғас менен құралайға тілейтінім өмір. Жарас деп міне қартайғаным белгісі. Жарас мен құралайға тілейтінім айналайында шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік болсын. Ерегелерің кең болып, жүректерің нұрға толып, құшақтарың кішкентай сап-сары балаға толсын айналайын. Менің айтар батам осы, өзім сөзден жаңылдым, енді осы қабыл алыңдар айналайын. Әумин апа, әумин, айтқан ақ тілегіңіз қабыл болсын. Ал ата, ал өзіңіз бастап жеріңіз ал. Ал құрметті тойшыл қауым, құрметті мына төрде отырған құдалар, бағанан бері айтып жатқан әңгіменің бәрі дұрыс. Неге десеңіздер, мынау Нұрышевтар әулетіменен үлкен байтерек Хамит ағамызменен апамыздан тараған ұл қыздары міне Сарбұлақ ауылында дүниеге келіп, мына Төлеген ініміз 6 жасынан түрігіп тұрып комбайн айдап әкесінің қасында. Енді біраз тарих айтып кетуге рұқсат етіңіздер. Жаңа Халел ағамыздың да қызы келіп мында немересі міне сөз сөйлеп жатыр. Біздің әкелеріміз, шешелеріміз сол Сарбұлақ ауылында еңбек етіп, мына тұрған Сәуленің Нұрсұлтан тұр әулеті де анау мынау әулет емес, үлкен байтерек қанатын жайған, бұтағы жан жаққа тараған сол екі әулеттен қосылып Кенжеғали менен мына Сәуле қарындасым, Төлеген мен Гүлшара, Есқали менен келін, Ерғали мен Салтанат, міне анау Марва, Гауһар, Гүлжауһар, барлығымызда сол Сарбұлақтың сар топырағын бұрқыратып өсіп
өніп, осындай мен үлкен тойдың дастарханында отырмыз. Өткенді айтпаса, өлін айтпаса, тірі баймайды деп, о кісілердің жатқан жерлері жарық болсын, топырақтары торға болсын. Нағашыларым менің жаңағы Шенгелбай, Мұхан, Базарбай, Базарқол, Ажарқол, Нұрсұлтандықтардан тараған, Нұрышықтан тарағандар мені өздеріңіздің көз алдарыңызда тұр. Маруа қарындасымыз ауылымыздың әкімі болып, неше жыл еңбек етіп, Талдықорғанда мамасын кеше үнгі дейін 88 жасқа дейін жеткізіп, мамасын бұтыр өзіміз арулап жер қойынына бердік. Со кісілердің тәрбиесін көрген, Мафруза тәтем менен Шенгелбай ағамның тәрбиесін көрген, о кісілерден шыққан бала жаман бала болады деп ойламаймын. Жарасым міне, жарасып тұр. Қасындағы Гауһары жарқырап, міне өмірлік екеуі қол ұстасып, үлкен өмір жолына шығып тұр. Екі жақтың да мынау келіп жатқан сонау лепсіден келген құдағилар қазір жан жақты осы Қазақстанның төрт бұрышыменен барлықтарыңызда құдағи болып отырсыздар. Егер осы дастарханға нұрышықтар бүткіл құдағиларын немере шөбірелерін құдаларын шақырса, мынау береке рестораны сыймай жатыр еді. Далада тағы да осында екі үш дастарқан жасауға болар еді. Енді көп сөйлет деп сөкпеңіздер. Балаларға тілейтінім шыққан жолдарың тегіс болсын. Өздерің алдындағы мынау үлкен ағаларыңның сендерге жолын берсін. Әсіресе өзіңнің әкеңменен мына мамаңның жолын берсін. Үлкен осы кісілерде үлкен бір байтерек болуларыңа тілектесін. Рахмет тыңдағаныңыз. Бәрекелді, ай бәрекелді, рахмет. Атамызға мың алғыс, бәрекелді. Сен жағайлы Сәуле, ойларың құтты болсын. Сәуле менің жақсы танымайды. Болтыр бір ауыз ашарға қымызға заказ бердім. Құдағи маған бір 10 литр қымыз керек деп. Менде құдағи жоқ, білмеймін сізді танымайын дейді. Мен төренің қызына алып отырмын. Келдім төре, сол жағынан айттым құдағи деп. Беге жанның мағасын, ой беге тайын. Енді білеміз қарпасын. Ал тойларың құтты болсын, балаларыңның қызығын көріңдер. Балаларға тілейін тұнымын, ет солықтар зор болсын. Қазақстанымыздың бір үлгілі жақсы семьясы болсын. Үлкенді-үлкенді сыйлай болсын, кішіне-кішіне сыйлай болсын. Ата-ананың еңбегін ақтасын дейін. Құрметті кенже құда, құдағи, мына көпшіліктің тілегі қабыл болсын, екі бала бақытты болсын. Кенже ғали Сәуле, мына жасап жатқан тойларың тойғыласын, екі балаң бақытты болсын. Керегесі кең, терезесі тең, шаңырағы биік, Қазақстанымыздың үлкен бір бит сөтін шаңырақ иесі болсын. Қазақ атамыз айтқан екен, басқа болған құс байлық қолға ұстағанымыз, бала артта қалғаныңыз, бәрінен де жүректен кетпейтін сізбенбіз дейді. Сол сияқты осы болып жатқан ағайын туған құда жеп жатпен тек қана сізбенбіз деген жүрегіміздің жылуы кетпесін. Екі бала, ақ жол тілеймін, бақытты болыңдар, бақытты, бақытты. Ай бәрекелді, айтқан ақ тілектеріңіз қабыл болсын менің аталарым, апаларым. Ой, апамның ой, кісінің әні де бар, батасы да бар, ия. Ал кеттік ал, ия. Амаша бейбетшелер, өмір сөрсе, өмір еде боламайды. Қызығым алсыларды
жашыр сен тамаша келін алып той жасаған білекке жеткізе көр ой жасаған тамаша қыз ұзатып ұясына құдамен дидарласып той жасаған тамаша құда жекжат кеп отырса бир гана дастарханнан жеп отырса тамаша қариялар бата беріп қарағым бақытты бол деп отырса. Ай, бәрекелді. Әумин апа, әумин. Әумин апа, айтқан ақуадан сіздеріңіз қабыл болсын. Рахмет аталарым менің апаларым бәрекелді. Тойларыңыз құтты болсын аталар апалар. Той той құласын бәрекелді. Төрбетік сіздер. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Айтқан ақ тілектеріңіз қабыл болсын бәрекелді. Міне, ауылымыздың үлкендері, қариялары, барлық қазыналары, көз қуанышымыз, көңіл қуанышымыз, үлкендеріміз, аталарымыз бен апаларымыз ақ батасын айтты. Сарсүйек құдаларымыз ақ батасын ақ тілегін айтты. Қабыл болсын. Алла разы болсын. Алла берекет жақсылығын берсін. Балаларыңыз бақытты болсын. Той той құласын бәрекелді. Ал енді ағайын, енді қазір әумин деп қол жайыңыз. Әумин деп, е Құдайым оңдасын. Еш жамандық болмасын. Жарас пен Гауһар бақытты болсын. Құдаларымыз құтты болсын. Мың жылдық құда болсын. Той той құласын. Әумин. Аллаху акбар деп бата беретін бір ата керек маған. Хамит. Хамит хан атамнан алайыншы. Хамит хан атам қайда? Өзімізден алайық. Әумин. Е Құдайым оңдасын. Қыдыр бабам қолдасын. Еш жамандық болмасын. Асқа талып берсін, басқа талып берсін. Екі бала бақытты болсын. Әумин. Әумин. Аллаху акбар. Не деген керемет бата. Екі столға дейін сен пака. Барлығымыз ортама биге шақырайық. Тойымызда үзіліс. Бәрекелді. Қазақша алтырай, орысша антырай, немісше ауыштен. Ортаға биге беріңіздер. Тойымызда үзіліс ағай. Yeah.
Бәрекелді, көгілдірек бейнеміз ортадан кетпейміз. Осында тойымызда керемет қанат ағамыз бар. Сол қанат ағамыздың құрметіне келесі биді тарту өтек көгілдірек қане. Ай, бәрекелді, қанат ағамыздың құрметіне. Yeah.
Бәрекелді. Ал ардақты ағайын тойға келген тойшылық ауылын баршаңызды бүгінгі тойымыздың екінші жартысына ақ дастарханға шақырамыз. Кәнеке, қазағымыздың шаңырағындағы берекелі тойдуман өзінің жалғасын табуда. Мынау біздің қазақтың балқымызы, мынау біздің алманың алқызылы. Мынау біздің қазақтың тостағаны, тостағаннан қазағым достабады. Сонан кейін танысу басталады. Бүгін міне құдаларымыз төрге шығып, екі ортаға алтын көпір салып отырған үлкен бір ұлы тойдың төрінде барышамыз ақ тілегімізді жаудырып, ақ батамызды ақтарып отырмыз. Ендіше бүгінгі тойымыздың екінші жартысын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Той дегенде жыр дейміз, өлең дейміз, бастайды деп кім той дегенде дейміз. Ауылымызда тойдыңнан бола берсін, той бастаудан өзіміз бөгілмейміз. Той деп бүгін саразөкке жарсаламыз, құдаларды құрметпен қарсаламыз. Төрлетіңдер, ағайын төрлетіңдер, сіздер үшін тойды бүгін басқарамыз деп бүгін тағы да тойымыздың екінші жартысын өздеріңізбен сәлемдесумен бастап отырмыз. Ардақты ағайын, әр шаңырақ осындай берекелі тойдыңнан қолымызды үзбесін. Әрқашан жортқаны жолымыз болып, шыққан жеріміз биік тау болсын. Жастарымыз Мағжан ақын айтқандай арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, мен жастарға сенемін деп біз жастарымызға сенейік. Ендеше бүгінгі арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты жастарымызды бүгінгі тойдың куәгерлерін сәулет бишілер тобы ортаға алып кіреді. Ду қошеметпен қарсы алайық.
Шебет Кареке. Жастар, сіздерді билеңіздер. Жарас пен Гаухар Астананың төрінен ойып тұрып, бес бөлмелі пәтер алсын деген ағайынды жапалары. Рахмет, осындай шабытты шапалақ сіздер мен біздердің ортамызды жалғап отыруға тиісті. Ал енді ардақты ағайындар, баршаңызда телефон бар ғой, қолдарыңызға алыңыздаршы телефондарыңызды. Телефондарыңызды қолдарыңызға алыңыздар. Бүгін тойда біз бір ағымыздан жарылайық деп тұрмыз. Яғни, Жарас пен Гаухардың әдемі беташар тойына біз қазір ақша шашамыз осы жерде. Яғни, мен қалтымнан ақша шашамын. Сонымен, телефонды алыңыздар, номер жазамыз. Қазір 200 адам отыр осы жерде, 200 адамның ішінен сет тауып, мына телефонға шыққан адам сый-сияпатқа ие болады. Телефонымызды, я телефонымызды. 8-702 аржағын өздеріңіз тауыпыңыздар. Қалжың айтам, қалжың айтам. 8-702-684-77-57. Алло, кім екен бұл? Мен. Ассалам алейкум. Анау, Volkswagen Passat сатады деп еді, сол сіз ба? Кәне, кім екен? Бәрекелді, бәрекелді. Рахмет, бұрия. Екі коррупция емес, міне, таза өзіңді набирать етіп отыр. Мен білген жоқпын оны. Кружевный болып қалды ғой, менің телефоныма өзі. 200 адамды көтере алмай қалды ғой деймін. 200 адамның ішінен сет тауып. Бүгін міне, үлкен өмірге қадам басқан екі жастың тойында жеңімпаз атанып отырсыз. Жеңімпаз. Мен айттым. Яғни, берем деген нәрсемді берем. Солай емес пе?
менің атымнан күйеу жолдас Олжастың 5000 теңге саған. Қайда Олжас? Олжас кезеш. Не? Бәрекелді. Бірден 10,000 деп айтуым керек еді, ә? 10,000 теңге туғышым еді. Келдім кеп тұрған жоқ. 10,000 теңге. Рахмет. Келді, келді, алды, ұзайшысын қайтарасын сосын 5,000 теңге. Бүгін... Жоқ. Е, 5,000 теңгесін ұзайшысын қайтарып бер. Қошеметтеріңіз, әрекел. Олжас, ренжіме. Өмірде не болмайды? Не болмайды? 5,000 деген теңге қайда жатпайды? Қайда қалмаған 5,000 теңге ол? Бір жерде түсіп те қалады. Жыламашы! Олжас! Бауырым! Қошемет Олжасқа! Рахмет! Қазір телефонда Facebook, WhatsApp, Instagram дегендер шығып жатыр. Әр асты жағын ашып қойсаңыздар, комментарий айтады ғой. Тарсылдатып тұр. Ал енді тыңдап көрейік. Бүгін біздің Жарасқа деген комментарийімізді тыңдайық. Жарас қандай жігіт? Құдалар. Ақылды. Ақылды дейді. Жарас қандай жігіт? Мықты. Мықты дейді. Жарас қандай жігіт? Жауапты? Бәрекелді. Жарас қандай жігіт? Адал жігіт дейді. Жарас қандай жігіт? Сыйлы. Сыйлы. Жарас қандай жігіт? Табала еңбекке. Бәрекелді. Жарас. Мықты. Мықты болып кетті мықты деген сөз. Жарас. Красавчик дейді. Наконец-то. Ал, Жарас. Бұл деген үлкен проекті. Бүгінде жеңімпаз деген болады. Анау-мынау жеңімпазды шығаруға болмайды. Сондықтан выбор за тобой. Ең жақсы тілек. Кімнің комментариясы ұнады? Болсында деп қатар. Алласында де тұрмашып әрген алдана келіңіз. Бәрекелді! Красавица! Рахмет! Рахмет! Қандай тілек айттыңыз? Еңбекқор! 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 Өз еңбегімен... Папасының қасында ылғи, мен өзім көрем, көршім осында. Ылғи пастай, жақсы несінде. Рахмет! Тілек айтып кеттіңіз ғой сіз? Тілек айтып кеттіңіз ғой. Енді бүгінгі тойымыздан тәбірек ретінде. Сізге 5,000 теңге Бөреяның атынан. Бөре! Рахмет! Бөре! Бұл бақыт сенкі уақытша бақыт болып есептеледі. Міне кейіңіз. Міне, тамаша тілек айттыңыз. 5,000 теңге таптыңыз, қайттыңыз үйіңізге. Рахмет! Қандай тамаша, е? Ал кеттік, Гауһар қызымыз қандай? Әдемі. Әдемі. Әдемі дейді. Ақылды. Ақылды. Гауһар қызымыз қандай? Иманжыз. Бәрекелді. Гауһар қандай? Өте кішіпейіл. Өте кішіпейіл дейді, өте кәне сандай дейді. Қаяқтан дейсіз ол өте? Білем бай! Гауһар қандай? Язы, әдемі. Тілегі айтып кеттіңіз бұл сізде? Рахмет, Гауһар қандай? Өте еңбекқор.
Өте еңбек қор, екі еңбек қор бір-біріне қосылды. Иван атты. Салмақты. Бәрекелді, салмақты дейді. Гауһар, бұл үлкен турнирді. Жеңімпаз за тобой. Ол болсын тәтемнің жағдайын ойла, қиын болады. Кімнің комментариясы қалай екен? Салтанат көрде! Бұл қошамет құлаптаға келіңіз. Бәрекелді. Бәрекелді, қошаметтеріңіз. Әдемі, әдемі. Бүгінгі кеште тамаша сый-сияпат. Ұл болсын тәтемнің атынан сізге 5000 теңге. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Бұл азғантай ғана бақыт болған сіздің, аха. Енді бақыттың да ішінде бақыты болады ғой. Үлкен рахмет сізге, аха. Салтанат, атыңыз кім? Атым Салтанат. Оп, бәрекелді. Қошеметтеп жүріңіздер. Мен кеше ойланып жатып түс көрдім. Түсімде бір үлкен тойда қарып жүр екенбіз. Қарасам, Кенжеғали ағам жүр қасымда, Сәуле жеңгем жүр. Жаңағы тойды басқарып жатыр екен деймді. Содан қарасам, күйеу жолдас болып келген Диас әрбір тойда ақшаны шашып сөйлеген. Не деген мәрт жігіт дедім. Содан ортаға Боря деген тамада шығыпты. Естеген аламайым, төрде отырған ұл болсын деген тәтем бар. Соған берейін 5000 теңгені депті. Сөйтсе ұл болсын теңгем атып шығып, рахмет Боря, мен сенің білем жақсылығың деп 5000 теңгесін алып апты. Одан той арғардай жалғасып жатыр екен. Бір қарасам, ұл болсын тәтем ортаға шығып 5000 теңгені шашып жүр екен жан жаққа. Одан жерден Салтанат тәтем теріп апты. Салтанат тәтем теріп апты да асабаның қасына кепті. Асаба, өзіңді көріп жүрміз ғой. Талай тойдан көрдік. Сен мықты той жүргізесің. Мына 5000 теңгені саған қалтаңа сала салайыншы деп қалтасына тығып жіберіпті. Сөйтсе елдер қол соғыпты Салтанат тәтемімізбен. Қаптырақ соғыпты. Елдер қол соғып атқан кезде Салтанат жеңгеміз халыққа басын иіпті да орнына қарай кетіп қапты. Орнына кетіп қапты. Бір уағында тамада ақшаны алыпты да үйінен қайтып кетті. Әзір. Диас, кеші. Диас. Құрмет қошеметтеріңіз. Диас, бауырым. Диас, бауырым. Көп түмірген азамат екеніңді бүгін тағы да дәлелдедің. Міне, өзіңнің ақшаңмен өзің қауышатын кез келді. Рахмет, тұрысыңды таптың, бауырыңды таптың. Диасқа қошеметтеріңіз, жомарт жігіт. Бүгін бәрі әзіл болған, арықтақтағы ең бәріміздің көңіліміз, ниетіміз. Қашанда тойда дәл осындай дәрежеде өтсекен деп тілейміз. Ал енді тағы бір әдемі тілектің кезегі. Біз төрде отырған ауыл ағалары. Ел ағалары деп жазылған екен. Бардың жағасы бар. Жаны жақсы ағаның етегін баспа жолын қу, болайын деген баланың бетін қақпа, белін бұ деген екен. Ауыл ағалары, ел ағалары деп жазылған екен. Бақыт ағамыз бастаған, Сәуле тәтем қоштаған. Марат, Гүлжан, Серік, Сәуле, Жанат, Гүлнәзи, Дүйсен, Шолпан, Рахат, Гүләйім, Жұман, Рима, Биғали,
Асылхан, Ермек, Клара, Бақыт, Жаңыл, аға тәтелерімізді ду қошеметпен асабаның алаңына шақырайық. Кәнекей, тамаша тілек, ел ағалар! Ауыл ағалары, кішкене бір шетке қатайын қайланып тұрсаңыздар. Қазақта ең оңайы дос табу, ең қиыны дос таба алмай бос қалу дейді. Жан жағыңды таспен емес, доспен қала деген екен. Баяғыда 95-ге келген үлкен қария, дәулетті қария, бірақ бірде бір жолдасы болмаған Алла Тағаладан сұрап отыр дейді. Алла Тағала маған жас берші депті. Қанша жас сұрайсың десе, талдың басына қанша жапырақ шығады, сонша жас сұрайын депті. Ондай жас бере алмайын десе, ендеше сол талдың басына қанша бұтақ шығады, сондай жас беріңіз депті. Ондай да жас бере алмайын, мен саған жас берейін, сенің қанша жолдасың бар, сонша жас берейін дегенде, әлгі бай дәулетті қариямыз сол жерде көз жұмған екен. Оған қарағанда бүгін Кенже Қали ағамыз қаншама жолдастарын шақырып отыр. Шақырылмай қалғаны қаншама, келмей қалғаны қаншама. Егер Кенже ағамыздың жолдастарын шақыратын болса, бір мейрамханаға сыймайды. Оны осында отырған достары да қазір дәлелдеп береді. Ендеше мен ортаға Кенже Қали ағамыздың сыйласып жүрген достарын шақырғым келіп отыр. Асқар Роза, Ғазиз Гүлзира, Бақыт Жанар, Ержан Раушан, Қанат Айгүл, Бекетай Елмира, Қанат Тұрсынхан, Қуат, Талғат Майя, Талғат Баян, Бағашар Ләзәт, Болат Ләзәт, Рүстем Елмира, Ахмет Гүлсара, Асхат Гүлмира, Нұрлан Шекер, Ерғали Дина, Болат Жұбайымен, Аббас Жұбайымен, Сатсирин Жұбайымен, Қуан Нұргүл, Алмас Айжан, Мұхит Мариям, Жанар Қарагөз, Алма Алик, Әсем дейді. Осындай берекелі достарымызды асабаның алаңына ду қошеметпен шақырайық кішкенеге. Билеп-билеп шығайық кәне. Рахмет. Енді ел ағаларының ішінен, жұрт сыйлап жүрген ағалардың ішінен үш азамат сөйлеңіздер достардың арасынан. Ау. Тоқа сөйлесін ба? Қазір. Мен бата берейін ал сіздерге. Қолдарыңыз жайыңыздаршы. Ал. Батам-батам батпасын, батам жерге жатпасын. Іштеріңізден алты адам сөйлеп, қалғандарыңыз билеп үйге қайтыңыздар. Аумин. Қалайық, бұл туған ұстандар, құралар, дөрлі құрларыңыз құтты болсын. Жаңа Беда жаргезінде Қуат бауырымыз Кенжеғали төй баланың қандай екенін таныстырып кетті. Байлық дейді. Менің көп балам ол малымен үйімен мақтанбайды. Оның байлығы қос отырған сіздер, сіздер. Осы байлығымен мақтанады. Байлыққа байлық қос отырған сіздер. Байлығын жалғаса берсін бауырым, көп балам. Екі жасын, бақытты болсын. Жалғас, жиенім көк айналайын. Папаң сияқты сыйлы бол, келінім айналайын, мамаң сияқты еңбеккор бол, тек қана ақ жол тілеймін сендерге. Байлық деген қолың керек, осы байлықтан қолыңдарын ажыра баса. Кеш жарық құрметті қауым, міне бүгін інім десем де болады, жолдасым десем болады. Кенжеғали мен Сәуленің, Сәуле Құдағи, Кенжеғали Құда болды жүркейін, балалар күйбе шығады, үйтеп күтеді. Ал енді екі бақыт, екі бала бақыт тілеймін, жат жолпан. Екеуің бір дейсіңдер маған. Жолпан жағы, өздерің жағын, бір дейін асқан жігіттер бақытты болсын балалар. Үн дана соза өйбе. Қайғанымын асамай мен. Thank you.
Ал құрметті тойшы қауым, бүгін мына Кенжеғалидың шаңырағында үлкен той болып жатыр. Өзі Сәуле мен Кенжеғалимен былтырдан бері осы арманы жарасымызды үйлендіріп, осы жақ қуанышқа жетсек деп бір өздерінің бірге отырғанда шай ішкенде айтатын әңгімелер еді. Бүгін енді армандарым орындалып жатыр. Ұзағынан болсын, құдалар төрден алланың орындарыңыз құтты болсын, құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Екі жасқа тілейтінім тек қана бақыт, жақсылық, мөлдір махаббат. Жарас, сендерге өнеге алатын апаң мен мамаң бар. Осындай отбасы болсаңдар, сендерде бұл өмірлеріңде жақсы, өмірдің бір шыңына жеттіңдер деп ойлай беріңдер. Тек қана жақсылық болсын, семьяларыңызда арқашқа бақыт болсын, той ұзағынан болсын. Аумин. Құдаларыңыз құтты болсын, мына үйлеріңізге бүгін келін түсіп, ақтөбеге қарды жарып өткен той жасап жатырсыз. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Айтты жарас інім мен келінге айтарым, осы сөзі төңірегінде, Кербұлақ өңірінде төрелерден бір үй көтеріліп шаңырағы биік болсын, осыған берік болып керегесі кең болсын. Ал құрметті қауым, мұны бүгін бұрышықтың әулетінде жақсылық той болып жатыр. Ал Кенжеғали брат, Сәуле сестра, мына жасап отырған тойларыңыз құтты болсын. Жарас пен Гауһар көтеріп отырған шаңырақтары биік болсын. Тілейтін тек қана жақсылық, құт береке. Кенжеғали брат, тойың құтты болсын. Той иесі на высшем уровне дейді. Тек қана жақсылық, қуаныш, құт береке болсын. Жақсылық болсын. Ассалаумағалейкум, асағатым той қонақтары. Ал енді Кенжеғали досым сәлеміне үлкен үлкен қуаныш болып жатыр. Жарастың той болып жатыр. Бастарға бас қосылып жатыр. Алла тағала осы қуаныштарыңды ұзағынан қылсын. Осы немере сүйіп, шөбере сүйіп қызын көре беріңдер балаларым. Ал енді мына құдалар төрге шыққаныңыз құтты болсын. Қыздарыңыз бақытты болсын. Осы екі жақ бірігіп достыңызбен жатып, құдалықтарыңыз бір жылдық болып, қызықтарын бірге тойлап жүре беріңіздер. Ал жастарға айтарым, енді мына келін шаңырақтарың биік болсын. Жарас балам, Гауһар, бақытты болыңдар. Мынау екеулеріңнің ұстастығы қолдарың қияметке дейін жазылмасын. Алла тағала әрқашан шаттықта, шат шадыман, қуанышта өмір сүруге алла нәсіп етсін. Ал қалдырып енді тойшыл қауым, мына бүгін Жарас пенен Гауһардың арқасында міне Кенжеғали мен Сәуле екеуі болып екеуінің шаңырағында ақ түйенің қарын жарып үлкен қуанышты той болып жатыр. Дүркір етіп құдағи дос жаранға туыс туғанға үлкен бір дастархан жасап тойын жасап жатыр. Осы тойларыңыз құтты болсын. Әркез осы балаларыңыздың бақытына берекесіне бөлеген жой беріңіздер. Ал құдағилар төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын, өмір жүз жылдық болсын дейді. Ал Жарас, Гауһар, мына енді қолыңа ұсқан, қолыңа қондырған бақыт құсын құтты болсын. Гауһар, келін, енді қыз бала барған жеріне бақытты боламын деп бармайды дейді, барған шаңырағы бақытты болдырам деп. Осы мұрышықтарың шаңырағын бақытты болдырып алғанын сөйтсін, бақытты болдырып алғанын.